Сәлем, достар! Бүгін сіздерге 10 минутта дайын болатын ашытқысыз айран қосылған бауырсақтың рецептімен бөлсемін. Қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Ендеше бауырсаққа кірсеміз. Айранға сода, тұз, қант қосып, сұйық май құйып, жақсылап араластырамыз. Бәрін араластырып болғаннан соң, ұнға қосып, жақсылап жұмсақ қамыр илейміз. Оның тығыздығы әртүрлі болғандықтан, онда әуелі аз-аздап қосып көресіздер. Жұмсақ қамыр болу керек. Қамырды едіп болғаннан соң, 10 минутқа тындырып қойып қоямыз. Қамыр тынғаннан соң, аздап ұн сеуіп, жұқалау қамыр жаямыз. Қатты жұқа, немесе қатты қалың болып кетпеу керек. Осылай дөңгелекте басаңыздар болады, өз қалауыңыз бойынша кесесіздер. Қызып тұрған сұйық майға орташа отта осылай екі жағы қызарғанша қуырып аламыз. Отта тым қатты қоймаңыздар, арасы піспей қалады. Мінекей біздің бауырсағымыз дайын. Асыққан кезде тез жасауға таптырмас рецепт. Каналыма тіркеле кетуді ұмытпаңыздар. Келесі жаңа видеода кездескенше.